Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар. Бүгін біз Қызылорда облысының ғұрыптық нысандары туралы айтатын боламыз. Осыдан 2 ғасыр уақыт бұрын Сырдың жағасында қазақ халқының бесігіне айналған қала бой көтерді. Қызылорда сан алуан құпияға толы мәдениет тарихының ескерткіші. Осы қаладан көптеген танымал тұлғалар шықты. Олардың бірі кеңестік, ресейлік және қазақстандық саксофонист әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Батырхан Шүкенов. Осы аймаққа Орталық Азияның түкпір-түкпірінен туристер мен қажылар көптеп келеді. Қызылорда КазССР-нің қалғашқы астанасы. Бұл қаланың құрылғанына 200 жылға жуық уақыт өтті. Осы аймақтың ерекше энергиясы бар дейді. Байқоңыр ғарыш айлағының осында салынуы да кездейсоқ емес. Дәл осы жерде 9-шы ғасырда қазақтың ұлы композиторы, философ, ақын Қорқыт ата өмір сүрген. Қорқыт атаның жаңа мемориалдық кешені 1980 жылы ұлы қобызшының бейітіне жақын жерде салынған. Бұл ерекше сәулет ескерткішінің авторлары Бек Ибраев пен Совет Исатаев. Ғимараттың ерекшелігі сонша, жел соқса одан қобызды еске түсіретін дыбыстар шығады. Мұның бәрі ғимарат ішіне физикалық есепке сүйене отырып орнатылған 40 құбырдың арқасы. Жоғарыдан қарағанда бүкіл кешеннің өзі қобызға ұқсайтынын байқауға болады. Екі ғимарат, музей және әкімшілік қобыздың екі құлағы іспеттес. Баспалдақ қобыздың ішегіне, қошқар ескерткіші тиекке, ал дарбаза қобыздың ысқышына ұқсайды. 2000 жылы мемориал жанында музей ашылды. Оның қорында 700-ден астам жәдігер сақталған. Негізінен бұл Қорқыт өмір сүрген дәуірдің тарихы мен мәдениеті туралы материалдар. Бүгінде мемориалдық кешен туристер арасында өте танымал. Мұнда жыл сайын түрлі іс-шаралар, соның ішінде Қорқыт пен Ұлы Дала әуендері фольклорлық музыкалық фестивалі өтеді. Музейдің қазақ халқының рухани дамуы үшін маңызы зор, және ол Қазақстанның қасиетті географиясы жобасының тарихи мәдени нысандарының макросакралды тізіміне енгізілген. Тағы бір тарихи маңызды орын бұл Барса Келмес қорығы. Ол 1929 жылы құрылып, 1939 жылы 10 желтоқсанда мемлекеттік мәртебеге ие болды. Бұл жерді сирек кездесетін аша тұяқты жануарлар, жыртқыштар, қос мекенділер, құстар, жәндіктер мекендейді. Мұнда өсімдіктердің 256-дан астам түрі өседі. Көбісі қызыл кітапқа енгізілген. 1982-1991 жылдар аралығында 260-ға жуық құлан республиканың басқа қорықтарына көшірілді. Ал Барса Келместе қалған 50 құлан 137 құлын туды. Қазір құландардың жылдық өсімі 20-25 бас. Облыстық тарихи өлкетану музейі Қызылорда облысының тағы бір маңызды нысанын саналады. Музей 1939 жылы салынған. Қызылорда қаласының сәулет ескерткіші саналатын ғимаратта орналасқан. Мұнда Қызылорда облысының тарихынан сыр шертетін 40 мыңға жуық жәдігер бар. Экспонатта батыр сауыты, зеңбірек оқпаны, жібек жолы кезінде соғылған тиындар жинағы бар. Қазақстан мен көршілес елдердің барша мұсылмандары зиярат ету үшін Айтбай мешітіне асығады. Ол 1878 жылы жергілікті байдың бұйрығымен салынған. Құрылысқа облыстың түкпір-түкпірінен шеберлер атсалысты. Мешіт қаланың қақ ортасында орналасқан. Күйген кірпіштен тұрғызылып, фасады пішінді кірпішпен безендірілген. Бүгінде бұл ғимарат Сырдария маңындағы қалалардың сәулет өнерінде ғылыми қызығушылық тудырып отыр.
Қызылорда облысындағы жалғыз орыс православия шіркеуі бұл қасиетті Қазан шіркеуі. Аталған шіркеу еліміздегі республикалық маңызы бар сәулет ескерткіші. Жергілікті сәулетші Исаков жобалаған шіркеуінің құрылысы 1890 жылы инженер Калининнің басшылығымен басталып, 5 жылға жуық уақытқа созылды. Ғимарат ұзақ уақыт бойы жұмыс істемей тұрды. Нәтижесінде қабырғадағы суреттердің біразы бір жола өшіп қалған. 2008 жылы қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп, қабырғаларына қайтадан сурет салынды. Қоңыраулар орнатылып, шіркеу келушілерге есігін айқара ашты. Осымен сабағымыз аяқталды, енді осы тақырып бойынша сұрақтарға жауап берсеңдер. Бірінші сұрақ. Қызылорда қаласының облыстық тарихи өлкетану музейі қай жылы салынды? Екінші сұрақ. Барса келмес қорығы қашан құрылды? Үшінші сұрақ. Қорқыт ата кешені қай жылы қаланған?